мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев еуразиялық экономикалық комиссияның алқасының жаңа төрағасы михаил мясниковичті қабылдады тараптар ұйымның бүгіні мен келешегі жайында оның ішінде мен ықпалдастық туралы пікірлесті қасым жомарт тоқаев михаил мисниковичтің одақ жұмысын жетілдіре түсетініне сенім білдірді ал жалпы одақты құру жөндегі келісімнің осыдан 5 жыл бұрын елбасы нұрсұлтан Азарбаевтың ұсынысымен ордада жүзеге асқа атап өтті дегенмен жетістік кемшілікте болады одаққа мүше мемлекеттердің ерік жігеріне қарай аталған ұйым алдағы уақытта да дами береді деді мемлекет басшысы михаил мисникович өзінің кандидатурасы комиссия төрағалығына тұрағала... тұрағалы... ұсынылғанда президенттің көрсеткен қолдауы мен сеніміне алғысын айтып алдағы жоспарымен бөлісті